12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Сезім менше осында болған. Сезсең айтпайсың бенді. Қайдан білмей бұлда өп көтеп? Білмесең немеге сезім деп тұрсың әнді. Не істейміз полицияға хабар береміз? Жынсың ба? Кімнің малды байтасың? Өзіміз дейміз орнын. Қайда? Не қайда? Ен далада қайдан іздейсің? Ойбай, осында ен далада ата-бабамыз полициясызық малын түгелдеп, ұрысын жүгендеп отырған. Табы ауылда малданайтын, ізгесетін адам бар ма? Жоқ қой, жоқ. Ең болмаса сондай шалдардың көзін көргендер бар шығар. Көрсе, ойлансай, ойлансай. Айналайын, аяғыңа жем түсті ме, айдасай тезінесіз? Саған айтып тұрмын, айдасай болайын. Қызық ба деймін, қандай адам. Бауырым! Болмаса шетке түш өтіп кетейін. Балам, бәрі аман ба, аман ба. Жақсап қарап отыр, ауруханаға барамыз, бәрін емдейміз. Сәкөлей, сәкөлей, айналайын. Амансыңдар ма? Әкеңінің не болды мұнау? Бауырым, көзіне қарамайсың ба, не болды мұнау? Аға, Бамберді құрттыз ғой. Бамберді құртқанда сен қызықсың ба, мен асық келе жатып, немене алдына шығып қаласың сен, а? Тоқташ, бері қарыш, ұзындақты не жұмысы бар, ол сен де түсінбейсің, мен де түсінбейсің, өткіз жібере салмайсың бұлай қарай? Камера тұр ғой аға. Не? Камера тұр. Не? Әкеңінің камераны дәл астына келіп соғысқанымызды қарасайшы. Бауырым, бұлай қалайық, келсейік. Не сұрайсың, айтшы, не дейсің маған, не дейсің? 50 мың теңге. 50 ма? 50 мың теңге. Айналайын, менікі сенікінен қатты кетіп тұр ғой сен. Қазақпыз ғой бауырым, сен түсінші, ана баламды ауруханаға апара жатырмын да, міне бар, 20 мың теңге берейін. 25 мың бересің. Бергенде сен де мен түсінсе, мен де қанша жұмысы баламды ауруханаға апара жатырмын, бауырым. Бар 20 мың теңге, түсінші мен, түсінші бауырым. Ренжімес, бауырым, жақсылықта жолығайық, бауырым. Рахмет, рахмет, бауырым. Негіз ол нормальный нәрсе. Мен талай адамды білемін, сол сетевой маркетинг арқылы байып отқанша, жылда шетелге барады, конференцияларға қатысады бар. Мен сол сетевой маркетингке ақшасын саларын салып алып, сол адамдардың артынан жүгіріп жүрген талайын көрген. Ой, кез келген бизнес сондай ғой, Сәбит. Ақша құясың, істете алсаң байысың, істете алмасаң жылайсың болды. Сен қорғаштауыңға қарағанда сол Мырзекеңнің жездесіне жақсы жұмыс істеп жатсың деймін сені. Құдайға шүкір, артымнан алты адам кіргізіп қойдым. Бір қойым, үш қой болып қалды уже. Бәсе. Ибрагим аға да келді. Осы кісіден сұрайық. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Жалыңыз қалай, амансыз ба? Жеңіз, көмектесің. Мадияр жан, ана жақта тағы да бір шелек бар. Әкеле ғой. Қалай саға, көрінбей кеттіңіз ғой? Қалаға барып, немеремді алып келдім. Ауылда не жаңалық болып жатыр? Ой, жаңалық көп. Сөз сұрамаңыз, мен айтпай. Айт енді. Ең басты жаңалық, Мадияр байын деп жатыр. Ой, Мадияр байысы жақсы ғой. Қай Мадияр байын деп жатқан? Сары да сары. Ой, бәрекелді, бәрекелді. Алла берекесін берсін. Ой, сені байыды деп жатыр. Қай қаласа? Мадияр демекші, қара Мадиярға көрінбейді қос? Білмейм, Мырзахан қан. Мырзахан қалай, үштер аман есен ба? Осылар бағаналы бер бір тімсікілен жүреді, бір клиент тауы болды, бір алыс жолға шығып солар. Клиент кездесе, онда жақсы болған екен, онда нәпақасы да бүгіндікке бұйырып атқан. Ізге қарағанда бір қой,
малдың бәрін осы есіктен шығарған. Осыдан шыққан тошын. Дұрыс қой? Қорадан шығады, жалғыз есік осы. Басқа жерден шығады? Осы ма? Осыдан шыққан. Соны айтудың ғой соны. Осыдан шыққан деп. Міне аттыңыз. Ей, қимылдама. Аттыңыз мен жосыңдар. Түш, міне. Міне. Аха. Мына жақтан келген. О. Мына бір іздеді ғой, мына бір. Ей, ол сеніңіздің ғой. А, мен. Өзіңіздің ғой осы. Тоқта. Мына ізге қарағанда ше, мына атта. Тоқташ. Аяғын сүйретіп басатын адам деген. Қарсы жазып қойшы. Аяғын сүйретіп басатын ат. Артқа аяғын, артқа аяғын. Артқа аяғын ба? Артқа аяғын. Қайсысы? Артқа аяғын. Оң ба, сол ма? Оң. Ей, оң ба? Нақтысын айт. Сол екен. Сол дейді. Сын аяқпан түріптің ағаңы сүрген. Сол аяғы деп жазып. Тағы не бар? Так. Мынау жирен ат екен, жирен. Жирен? Жирен ат. Өзіне қарап қайтып біліп қойдың түсін? Ізіне қарап біліп атқан жоқпыз е? Қарса міне түгі қаған ғой. Түгіне қарап біліп атырмыз ғой. Міне. Аттың түгі. Мая? Қызыл атты қолма? Ей, топаз екесің сен де ше. Қазақта қызыл ат, ақ ат, қара ат деп айта ма? Торы дейді, күрең дейді, жирен дейді. Иә. Yeah. Баяғының шалдары бар ғой, сені көрсе жон төрінен таспа тілер еді. Ой, баяғының шалдары. Мына жерден табылды. Ой, осы мал тану жағынан келгенде мықты сұмдық еді ғой, мықты еді ғой. Жақтан келген. Қазір біз мал түгіл адамның өзін шатастырамыз. Шыққан. Көр. Олар бар ғой, қара. Қарша. Бұлар кеткен. Бұлар дегенің мыңдаған мал. Кеткен. Жылқы болсын, қарайды да. Қайсысынан қашайын деп жатыр. Ей, міне. Тыныш. Қайсысы қашқанда қарап тұр. Ей, тыныш. Тап, анау бірдеңе тапты. Не болды? Не таптың? Не болды? Міне. Табылды, почти табылды. Сүйінші. Міне. Ой, тезек қой мынаны тапқан. Жай тезек емес. Ей, құнанның тезегі улика бұл. Улика емес қой. Улика деп айтсай, улика. Мейлі қой, улика болған улика. Жаңағы неге аны? Түк. Онда бұл, ол да улика. Бұның бәрі уликаға жатады. Мынау ше? Құнан қой мынау. Құнандікі. Құнан деген не де? Ой, сен дұңғыл білмейсің ба сонда? Мынаны білгіш деп айтады, түк білмейдің ғой оның. Құнан деген екі жастан асыған, ақылды тоқтатқан жылқыны айтады. Иә, жазып қой, жазып жатсың ба сен? Белгілерін бәрін жаз жаңағы. Ана артқы аяғын сүйретіп басатын, оң аяғы, сол аяғын деді. Жазып. Сол аяғын сүйретіп басатын құнан, жирен құнан деп жаз. Қасқа. Қой, енді қасқа екенін қақтан білмейді. Көбісі қасқа болады ғой. Аласа бойлы деп жазшы, аласа бойлы. Бойын. Бойына дейін біліп тұрсың ба? Е, ана пәс қой қарасаң, өріктерге тиіп қалады ғой енді биік болса. Жүре алмайды ғой оның ішінде. Пәс бұл тоже. Жазсай жаз дегеннен кейін біліп, бір нәрсе білгеннен кейін аламыз ғой. Ұстан мынаны бер. Ал бол. Ертең неге керек болды? Жаздың ба? Ха. Өткендегі отадан кейін балаңыздың жағдайы жақсара ма десек, әлі оң өзгеріс болмай тұр. Жақсаратын түрі жоқ. Жоқ, сонда өткенде жекеменшік клиникаға берген $7,000 желге ұшып кетті ме? Жоқ, енді түгел желге ұшты деп айта алмаймын. Оның да бір оң әсері болды. Дегенмен жақсы болып кеткен жоқ сіздің балаңызға. Өкінішке орай, тағы да бір ота жасау керек. Тағы да ота? Иә. Оған қанша ақша керек? Енді шамамен $10,000. $10,000? Иә. Ой, әкеңнің. Жоқ, соны егерде берсем, жазылып кететін гарантия бар ма? Сіз кешіріңіз. Дәрі дәрмекті ақшаға сатып аласыз, иә. Бірақ денсаулықты емес. Біз тек қолымыздан келген жасаймыз. Ары қарай емін шипасын ала береді. Алладан сұраңыз. Жарайды. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бір білсең бар ғой, тапа сен білесің. Осы ауылда, осы аймақта құнан, жирен құнаны бар ма адам? Жирен құнан? Иә, кімде бар жирен құнан? Так. Менде бар ғой. Сенде бар ма? Иә. Жирен құнан бар ма? Иә. Артқы аяғын сілтіп баса ма? Иә. Тай күнінде нағыз жүйрік болған, айтпесе бұл нағыз тұлпар болушы еді ол. Мен? Дұрыс айтыпсың. Қасқа ма деп сұрашы? Қасқа ма? Иә. Сонда
Что сонда сен мынау қойлардың бәрін сонда сен әкетіп отсың ба сонда? Құнан жирен сенде бар болса? Ой, мынау. Этапы ят бала деп мындай нәрсе негізі. Е, уже уят болды. Не алады болса біз дабырағымай қой оны сен. Уже уят болды. Не уят болды оны? Қайтара салады. Е, сонда сен бала күнгі досыңнан көріп тұрсың ба? Сен ақша құртқан ақша. Жоқ, енді көрмегенде қараса, бер қараса, е, сарынап тұр ғой, сайрап тұр ғой, іздің бәрі сайрап тұр ғой, айтып тұр ғой. Жирен құнан деп тұр ғой. Қан жирен құнан ағыр сенде бар емес пе? Е, жирен құнанымды қойыммен қосып ұрлап кеткен жоқ па? А? Е, Мадияр? Ау? Құнан жиренді де ұрлап кетті ме не? Ей. Жо, тапы е. Е, мына ыңғайсыз болып қалды ғой, тапы е. Е, ол. Е, ондай емес негізінде. Ей! Біз е, міне, кең, міне, міне. Міне. Не бұл? Міне, көліктің ізін көрдіңдер ме? Е. Міне. Қойларыңды осы жерден машинаға тиеп алып кеткен. Сосын не болды? Сосын ары қарай білмеймін. Ары қарай мен салам емес қой. Көліктің ізін не аламаймын мен. Сенің салаң не сонда? Менікі тек төрт түлік қой, төрт түлік. Бесінші түлік те болсын, машинаңда үйреніп ала салмайсың ба? Құрсына керек жоқ. Қайықта жаңа құнан қайда? Жирен құнан қайда жаңа? Құнан білмеймін ғой, ізі жоқ болып тұр мына жерде. Ой, мына. Осы машинаның ізін білетін, машинаның жаңа тезегін білетін, танитын адам бар ма ауылда? Бар. Кім бар? Мадияр. Қай Мадияр? Кәдімгі Мадияр да сары Мадияр. Анау бізге қой қосқан Мадияр емес па? Дәл өзі. Өзіңіз сары Мадияр? Ой, сол Мадияр ма? Қой әкелген былай тұрсын, артынан алты адам кіргізіп үлгерген ол. Почти қола директор болып сайлап қалған еді ғой. Жақсы болды. Ол естісе талады ертең мына. Ол естісе бүкіл ауыл естиді ол. Нені істейміз енді? Міне, звондаңызшы. Міне. Мадиярға. Міне. Қойдың деді. Ұстаған кезде жұлып кете берді. Ақша қайда? Әй, астын көрсей. Ненің астын? Әй, міне. Ойбай, ой. Міне, мына жақта да. Ойбай, жоғалтып алдым ба деп қорқып кеттім ғой. Жаным ау, сен жоғалма. Міне. Көрдің ба? Так, қалған. Так. Міне. Мынау кім бұл? Ойбай, мен қайдан білейін? Өзің алып өзің қойып жүрсің ғой әйтеуір. Жоқ, сен білмесе кім біледі сонда? Әкелем жоқ, мына ақшаның бас құралама құралмай ма? Өткенде ана бір авторитеттің баласын боқтаймын деп, бар ақшаңды соған берген жоқсың ба? Қашан? Ана құдалықта. Жоқ, өзің ойлашы енді, мына баланы емдетем деген шеше. Қаншама жұмыс істеп, мына үйдің бетін көрмей кететін шығармын мен. Қап, қу дүние-ай, отыз. Отағасы? Осы баланы бар ғой, ана бақсыға көрсетсе қайтеді. Больницаға 10 мың доллар бергенше, аналған 10 мың теңге берсең қарап береді. 10 мың теңгеге? Иә. Мынаған? Иә. Ойбай, жаным ау, сүйтпейміз ба? Сүйтейік. Атаң ойнамаған картаны, әкең ойнамаған картаны қайдан тауып алып жүрсің сен? А? Шырпымен ойнадың деп. Бүгін шырпымен ойнасаң, ертең ақшаға ойнайсың сен. Әке, енді қайталамаймын. Енді қайталамаймын. Бір жолға кешірейін. Бірақ жолға. Енді сол жаққа қарай аттап бассаң, бір қадам аттап бас, аяғыңды сындырам мен сені. Түсіндің ба? Кітап оқы одан да. Сабағыңды оқы. Ішің пісіп баратса. Тоқ құрбыр. Көзіме көрмей кетіп бара. Сонша ұрысқаның не? Ақылы бар. Жай айтсаңды түсінеді ғой. Түсінбейді. Түсінген адам солай істей ма апа? Ой, бешіраға, теледидар көрме. Компьютердің алдында қарама деп отырғызбайсыңдар. Оның орнына бір нәрсе ұсынып, сонымен әңгімелескенді білмейсіңдер. Содан кейін әрине көшедегі балаларға қосылады. Баланы ата-ана тәрбиелеу керек. Ата-ана тәрбиелемесе көше тәрбиелейді. Бір уақыт солармен іші бауырына кіріп сөйлескендеріңді көрмеймін ғой мен. Ал, ұрысқанда бәле дейсіңдер. Жарайды, қоңыз шап, ашуланбаңызшы.
түсініп тұрмын бәрін. Мен анау бәрінен де бар кімге ашуым келіп тұр негізінде. Мен анау Жаңабай мен Қаршығаға жыным келіп тұр мені. Олар не білдіріпті? Солар емес бастап жүрген бәрін. Тапа-тал түстен малды жоғалтып. Көшеге шыға алмай қалдық қой. Жұрттың бетін, жұртқа не бетіміз айтарымыз білмей қалдық қой қазір. Жарайды, бір мәнісі болар. Іздеп жатыр дейді ғой, табылар малдары. Ал сен бұдан былай ашуыңды баладан алуды қой. Бірдеңе жетсем сен? Бірдеңе жетсем. Ау, ассалаумағалейкум. Қалайсыз. Әже шақырдыңыздар ма? Сізді шақырған себебіміз бәке, біздің компанияның бір марапаттау рәсімі бар еді, марапаттау қағазы бар еді. Бүгіннен бастап өзіңізді компанияның қола директоры мәртебесіне ие болуыңызбен құттықтаймыз. Не үшін сонда? Ерекше қабілет, белсенді жұмыс және сенім үшін. Рахмет, рахмет, бүйтіп сенім артып отқандарыңызға. Алдағы уақытта да аянбай еңбек етуге дайынбыз. Қандай керемет, қандай әсерлі, қандай жылы, ең бастысы жүректен шығып жатқан сөздер. Қаршыға өзің арғалай. Көп соғысып қайтеміз. Қысқаса, мәке, кеше біздің холдингтің барлық мал мүлкі қолды болды. Оның ішінде сіздің де үш қойыңыз кетті. Қоя тұршы. Сәйкес болды. Әзілдеп тұрмын деп айтыңдаршы. Жәке айтыңызшы, Қаршыға әзілдеп тұр ғой. Мадияр. Онда мына не үшін маған беріп жатырсыңдар? Қаршыға әзіліп тұрған жоқ. Сабыр. Қойларым. Қойым. Бәсе кесем қорада қой жоқ. Мына үлкен жүк көлік машинасы мынау. Газ алып салды ма, газ еліп алды ма, ескі маркалы көлік әйтеуір ма? 53. 53, иә, 53. Мен жаңа машинаға ешкім мал атпайды ғой. Қарашы мынау алдыңғы оң жақ дөңгелегі де әбден желінген екен. Осындай лысый дөңгелектермен қалай қорықпай айдайды? Ой, ұрлықтан қорықпағанда енді осы дөңгелектің жарылғаннан қорқады дейсің ба? Міне. Мынаның май 1980 жылдан бері ауыспаған ғой. Соған қарағанда сыртқа сирек шығады ау деймін. Таза ұрлыққа арналған май не шығар, машина шығар? Сондай ау деймін. Бейшара мына орнынан да зорға қозғалады екен, қараңызшы. Қозғалғанда орнын қашып жіберіпті ғой міне. Дұрыс қой? Үстіне бір қора мал артылса, қайтып жеңіл қозғалды ғой. Осы іздердің артына кете бермейміз ба? Ой, жүрдік қой бұның артынан кетіп көрдік. Сөйтіп? Анау неге барады жаңа, асфальтқа дейін барады. Болды, ары қарай ізде жоқ, машина жоқ ау мен. Қоя тұрсы, не болып кетті мынау? Не болған іс? Ескі машина, иә? 80 жылдан бері май ауыспаған, оң жақ дөңгелек желінген. Иә. Газ 66 немесе 53. Бұндай машина бар ғой, ауылда мынадан ғой, нақты бірдеңе десе. Иә, ол көп қой. Мен сендерге көріп келемесің ғой, көргенді айтып отырмын ғой. Ей, тоқта, көріп кел дейсің ба? Біз неғып осы көріп келге бара салмаймыз? О! А? Осы кісі жақсы аша ма? Ә, зор. Күшті дейді ғой дер осы. Жәке, сіз өзіңіз кіріп шыға беріңізші. Қой жүр, бірге барайық. Жоқ, мен дәретім жоқ. Дәрет менде бар дейсің ба? Дәрет алып кетін мешіт емес қой. Жүр, бірге барайық. Жоқ, просто ана жігітпен арамызда кішкене конфликт бар еді. Дәретімді ана жігіт бұзып қойған десей, ондай проблемаларың болса айтып қойсам, мен намес шешем ғой. Жарайды, отыра бер. Сіз кіріп шығайын. Жүр. Қаз апаңа барасың, суф дейді. Ана абайда. Сен де. Қайда бара жатсың? Негізі. Жоқ, бірінші біз келдік қой.
Біліп тұрмын, бірақ 10 секунд бұрын біз тоқтағанбыз негізінде. Бірақ енді кішкентай балаларыңыз бар екен, кіре беріңіздер, қайтеміз енді. Наместе шешем. Сетевой маркетинг дейсіңдер ма? Иә, иә. Оның қазақша аты қаржылық пирамида деп айтады. Бер қараңдар. Мысалы мынау пирамида. Иә? Иә. Осының жоғарғы жағында тұрған аз адам, мынау астындағы көп адамның табанақы маңдай терімен тапқан қаржысы арқылы солардың көз жасы арқылы байиды осылар. Оп, естідің ба? Дұрыс емес десең шой ғой, иә? Әрине дұрыс. Енді бәрі ондай емес шығар енді. Айды ғой. Әй, жарайды енді. Мен сендерге былай деп түсірейін. Сәбитжан, мына жігіттерге бір екі алмадан таратып жіберші. Қанекен, екі алмадан алыңдар. Екі алмадан алыңдар. Иә, екі алмадан алыңдар. Енді осы алмаларыңды аласыңдар да, осы пирамиданы ұйымдастырушыға саласыңдар мына жерге. Мынаған саласыңдар. Саламыз. Иә. Енді мен сендерге айтам. Мынау пирамиданы ұйымдастырушылар осында екі-екі алмадан сендерге салдырған сияқты, енді әрқайсыларың айтады. Әрқайсың соңдарыңнан 3-3 адамнан ертсеңдер, сонда сендер әрқайсың мына жерден 3 алмадан аласыңдар деп айтады. Әй, балалар, келе қойыңдар қарақтарын бері. Келе қойыңдар кәне. Мінекей, енді бұларға да Сәбитжан екі-екі алмадан беріп қой әрқайсына. Ма, бір-бір чупа-чупс. Мен жақ боласыңдар, мақма. Менің атымнан, мен жағымдыңдар. Екі-екі алмадан беріп қой. Ал енді сендер мына алмаларыңды мына жерге салыңдар кәнекей бәрің. Бәрекелді. Мен атымнан салыңдар. Иә. Мен атымнан. Енді менде мынаның ішінде 24 алма болды. Мынау адам тартқан екеуіңе 3-3 алмадан беремін мен. Кәнекей. Міне. 3 алмадан бердім. Ал мынаның ішіндегі қалғандарының барлығы менікі. Бізге бермейсің бе? Сендерге бермеймін. Яғни бұның ішіндегі ақша соңынан адам тарта алмағандардың ақшасы. Мінекей осылайша пирамиданың басындағылар байи береді, байи береді. Белгілі бір мөлшерге келгенде ақшаны қалтасына басып алады да зым-зия тайып тұрады. Жымқырып қашады да? Жымқырып қашады. Мінекей сонымен ауыздары топайдай болып талдай тал түсте тақыр жерде қалады. Мен кірмеймін. Міне қаржылық. Дұрыс. Қаржылық маркетинг деген осы. Батпан құйрық деген сияқты болды ол, иә? Е, бұл неғылған батпан құйрық, айдалада жатқан құйрық деген осы. Е, оңай жерде олжа жоқ. Еңбекпен тапқан нан терсіңді дәмі кермек болады деген. Одан да еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деген. Еңбек етіңдер, адалынан еңбек етіңдер. Бала деген оңай емес. Ой, бұл ғой. Қиын. Мен біреу кіргісі кеп тұрау деп. Ай, бөгелмей кірсейші, қайсың? Тамағыма тіреліп тұр, кеп тұрғанын біліп тұр. Ай, кір! Саламатсыз. Кір. Ой, айналайын тұяғым. Е, не шаруамен келдің, айта бер. Енді тұяқ болғанда мына кісілердің көзінше айта берейін ба? Ой, айта бер, бөгелме, айта бер. Бұлар бөлек шаруамен келіп отыр ғой, айта бер. Сол как раз тұяқ мәселесі мен келдім. Не болды? Малын жоғалтып, қойым жоқ. Соны таппай сол құмалақ аштырайын деп өзіңізге. Ойбай, мына қара, мынау да құмалақ дейді. Ойбай! Прикол! Құмалақ деп қояды. Дұрыс емес пе? Ей, осы сол құмалақ пен балаша не бәрі дұрыс шығады деп ойлайсыңдар ма? Сол сасық құмалақ пен ашқан бал дұрыс болады деп ойлайсыңдар ма? Енді жұрттан естігенімізді неғып отырмыз ғой, келіп отырмыз ғой. Е, заманауи бақсымын айналайын. Заманауи жырау деген. Неге күлесің? Жо-жо-жо. Мен құмалақпен емес айналайын. Ондай құмалақ деген білмеймін мен. Мен мынау кәдімгі әдемі. Міне, көрдің ба? О, әмімді. Ой, қоғаныңыз мынаның ғой. Қа, жетпей қалса менен көресің ғой сосын. Ой, содан кейін мен бар ғой бала, ана суға қайнат, шөп қайнатып беріп, одан мына үйді аластап, ондайға сенбеймін. Менде бәрі WhatsApp-пен, интернетпен, қазір ана телефоныңа интернетке бар ғой, үш ойын өзім оқып-оқып салып беремін, содан кейін баланы ойнатасың, өзі жазылып кетеді.
Ол жазылатын нәрсе болса, мүтелімді оқып бермейсіз. Артық сұрақ қоймыш. Қоя тұр. Е, тұяғым айта бер. Неше қой жоғалды? Айт. 21. Е, 3-3, 7. Кеп тұр ғой мен, 21 шығып тұр. 21. Қай жерде жоғалттың? Ынтымақ ауылының бойында. Ынтымақ ауылы. Сон жанында, иә. Ынтымағы жарасқан деген, е? Көріп тұрмын, ынтымақ ауыл деп шығып тұр ғой мен. Жазуды қарашы, а деп тұрмын. Қара. Бір күдіктенген адам бар ма өзі? Кім деп ойлап отырсың өзің бұлай? Қойшым бар. Қойшым емес пе деп ойлап қоямын бір жағынан. Бір жағынан анау жақында түрмеден келген бір жігіт бар еді, аты кім еді? Миша. Сол Миша емес пе деп ойлап қоямын. Тоқта. Тоқта қазір. Ойбай, тоқтай тұр балам. Тұяғым тоқта, тоқта. Ауыл менен дала, көше менен қала, қойларды іздедім мен қойды ғана. Ей, ауыл менен дала, галактикада ма, іздеген тілемей табылар ма? Ол ауылда жоқ, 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 жоқ. Мен тоқта. Тап. Тап. Не ғой? Ой, шығып тұр. Абай, тойға қанша шығатсыз? Өзіміз дегендерге 20 мыңға шығатыр қазір, е. Қазір, е. Қой, шақ қағайдан айтпай, е. Той несей мынаның? Өлем күшін айтады екен. Жоқ, так. Бұлай. Бір орта бойлы, орта бойлы бір қара жігіт бар ма таныстарың арасында? Бар. Бар ма? Орта бойлы бар. Бар болса сол, осы. Осы? Жоқ, бұл емес. Бұл емес. Сол жаңағын айтам, қара бойлы, орта бойлы деген бар ғой? Қара бойлы. Не айттым мен? А, орта бойлы, қарашы. Қара бойлы бар. Ай, сен де бір шатастырасың, тияқым. Бұл емес, бұл емес, иә. Қара бойлы. Сол. Бірақ ең жақсы жаңалық, қойыңның бәрі аман есен бір жерде қамау тұр. Қарашы мен? Қарашы, жарқ-жарқ етіп тұр өздері. Болт, барда ізде. Болды ма? Болт, бар. Ойбай, бәрін өзім айттым ба? Бар. Өзіңізді бірден айтпадыңыз ба? Сау бол, тұяғым бар, тау бол. Ақыр WhatsApp-пен налам дедіңіз ғой? Мистер Пала жерінесін жіберсеңізші. Әй, барш жіберем дедім ғой, барса енді. Бұш, мыналарды емдеуің керек қой, жалғыз сенің қойыңа қарап отырады, уақытым жоқ. Барш, кіш. Қара бойлы, орта бойлы қара дедіңіз ба? Орта бойлы қара жігіт. Сол, жаныңда жүр, алыстан келген жоқ, қасыңда. Бұл жақта емес, ана жақты іздесей барсай. Мен түсіндім бала. Мына балаңа вирус кірген. Бірақ уайымдайтын ештеңе жоқ. Мен Касперге ойнатып, жаңа орнатып берем, жазылып кетеді. Одан кейін жаңа сендерге емдейім деген адамдар 10 мың доллар деді ма? 10 мың? Ойбай, мен 5-6 мың долларға емдеп берем. Өзіміз ғой. Гарантиясы бар ғой? Гарантия 3 жыл. Жазылып кетем әйтеуір? Жазылады деп атыр, оны ақылдасып ойланып жауабын айтарымыз. Содан кейін Палшапай, тағы да біз сізден сұрайтын нәрсем бар еді. Кейін кезде түк жолым болмай кетті. Әйтеу кейде аварияға түсем, кейде ұрлыққа түсем. Жоқ, балам ауырып қалады да, балам ауырып қалады. Өзім көкпар шабатын тұғым. Кейін кезде көкпарға да шақырмай қойды. Бір жолым болмай, әйтеуір үй соқсам, үй өртеніп кетеді. Негізі сендерді бар ғой, сендерді. Бір көре алмайтын бір адам, бір адам. Жақсылы оп тұрып міні. Міні, көріп тұрсың мәмін. Бір, екі жерден байлаған. Міні, түйіріп тұрып байлаған ғой. Түйіріп тұрып байлаған. Мұна ортасына қазық қағып, шыр айналдырып, сені төрт аяқты ат құсатып, сөз жерден шығармай қоған ғой. Мін жүрсің, қараш мін жүрсің. Әне жерде жүрсің, мін жүр. Шығамайсың. Ойбай, оны уайымдамаңдар. Мен өзім ашам. Қазір уайымдамаңдар. Шешілей ма екен? Шешіледі, уайымдама айналайын. Ой, қазір тоқта міні. Ол сені күрмеп алған, байлап алған байға. Күрмеп алған сені, байлап алған сені. Күрмеп алған сені, байлап алған, байлап алған байға. Күрмеп алған сені, байлап алған сені. Бит қаласың ба? Байға, байға, байға. Аяғын байға басып жүр айналайын.
таппайсыңдар оны бәрі, таппайсыңдар. Ей, ол дегенін қанша адамды жылатқан, қанша адамды қанғақ сатқан, қанша адамның малын қорасына шешіп әкеткен, даладағысын жетектеп әкеткен. Мелиса таппай жүрген, орын өздеп жүрген, сіздер нағыз әпендеге сіздер бар қоя, түсінбеттендер. Ұры өздерің араларында деді ғой негіз? Дейді? Ұры алысына деген құмалақшы көрдің ба? Ұры алысына деген құмалақшы көрдіңіз ба? Орта бойлы, қара деді. Сіз отырыңдан шай тұра бермей. Отырыңдан отырып сөйлесек та. Орта бойлы қара деді ма? Иә. Орта бойлы қара деді, естің бе сен де? Мен кірген жоқ. Орта бойлы қара? Бұл ауылда 90% орта бойлы қара. Әй, құмалақшының айтқаны келетін болса, біздің ауылдың участковыйлар бір-бір құмалақшы алып, бекеттерінде отырмай ма? Құмалақтарын шаштырып жібер. Ол да рас, ә? Рас қой. Бәрін өзім айттым ғой мен. Не дедің? Қай жерде болды? Так. Лондымақ ауылдың айналасында. Кімнен көресің деді? Бәленше осау дедім. Ол өз үш нәрсе деген жоқ па? Демейді ол. Ана малды не істейміз енді? Оны былай істейміз. Енді арсы ұятқа, берісі дауға қалмау үшін сол неге қатысы бар, осы іске қатысы бар деген бәрін үйге шақырайық. Біздің үйге ме? Енді басқа үйің бар ма деп шақты. Осы үйге шақырасың ғой. Сөйтіп дастархан жаяйық. Ет қояйық алдарына. Сендер кешірім сұраңдар. Алдынан өтіңдер. Енді ағайын адам ғой, кешіретін та. Болмайды ол. Неге болмайды? Қойларын сұрайды сосын олар. Сұрайды қой. Сұрайды. Неге сұрамайды? Ей, мал қойын сұрайды қой. А енді сендер қарыздансаңдар да, құрыздансаңдар да қойын қайтаратын шығарсыңдар. Мынау қайтарады. Мен ба? Е, сен. Е, жәке, сіз бастадыңыз ғой бірінші. Сен аяқтай салса енді соны. Е, жәке, сіз ғой осыған мен кіргізген. Ал, не болды? А? Е, жә... Қайтар еді. Қайтар? Қалай қайтар? Қалай қайтар? Қызыс! Нөл ғой, нөл ғой, нем? Нөлмен басылып, нөлмен аяқталып отыр бұл. Онда сен қалай бастадың, солай қайтар. Қалай бастадың? Қайтар солай. Қайтармаймын. Қалай қайтармайсың? Кім қайтарады сонда? Мен қайтарам ба енді? Мен қайтарам ба енді? Мен қарсы емеспін. Не? Е? Мен қайтарам ба мен? Мен не істедім? Әлі мынау ағайындар өз жағдайында түсініп отырсыздар, біліп отырсыздар, көріп отырсыздар. Алдарыңызда біраз ұятты болып қалдық негізі. Енді ең бастысы бұл мәселеге, бұл шаруаға негізі Мырзаханның еш қатысы жоқ. Иә. Yeah. Алда жалда сөге жамандаймыз десеңіздер, мына біз қаршыға екенімізді жамандай беріңіздер. Негізі біз екеміз кінәліміз. Біздің мынау жұмысымызды, нарықты дұрыс ойламаппыз. Дұрыс есептемеппіз. Былайша айтқанда. Әй, күйеу бала, мына жігіттердің бәрі түсініп отыр. Дау қуалап отқан ешкім жоқ. Бәрі бір елдің азаматтары, е? Рас, рас. Сондықтан да мынау енді соққоймен бірге жоғалып кетпей, мойындағандардың өзі үлкен ерлік емес. Рахмет болсын. Жоқ, Есен аға, түсінгенде әркім өз ісін сөйлесінші, сонда біз берген қойлар не болды? Қайда кетті болғанда ше, ол қойларыңды ұмыт енді сен. Сол қойларын көрмеген жақсылықты ауыз үйіңе берсін деп тілеп, басқа не айтайын мен? Жоқ, қой берген жалғыз мен емес қой. Ей, мен мына жігіттерді ойлап отырмын, мен жігіттер бөбе десеңдерші. Оның үстінде дос бар, дұшпан бар. Мына қойларды қайтарып бермесеңіздер ертең ел жұрт айтпайды ма? Ей, Мырзахандар өзі құртқан деп. Ел жұрт демей өзім сөйтіп ойлайын десе шолан да. Айтып отқанын қарасам мынаның. Бір ауыз айтайын.
негізі Мадияр дұрыс айтып отыр. Ол енді кімнен қанша қой алдық, оның бәрін есептейміз, оның бәрін береміз. Мына қаршыға екеміз қарыздансақ та, қауғалансақ та қайтарып береміз. Ой, бәрекелді. Міне іші ойын. Міне бәрекелді. Мен жүрегелді. Қаршыға сындай ма, қайтарасыңдар ма? О, бисмиллахиррахманиррахим. Бас келді мына. Бәрекелді. Амин, амин. О, бисмиллахиррахманиррахим. Аяқсыз қалдым. Ей Құдай, асқа адалдық бер, басқа амандық бер, дастарханға береке бер, отбасына мереке бер. Аумин. Аумин. Амин. О, мына. Тамақ. Құлақтымаған беріңіз, құлақтымаған беріңіз. Ішке бір балаған. Алайдыр. Ей, тоқтай тұр, мынау менің қойымның басы ғой. Ей, қалай сен қойың басы? Қойшы. Ей, шынымен айтам, мынау менің қойымның басы ғой. Қойсаң? Ей, Сәбит айтты, сен танисың ғой менің қойым басы ғой. Ей, мен сен қойың. Мен апшене ұстаған жоқпын ғой. Қақтан білейін. Міне, бір құлағы кесілген. Бір құлағында бүйтіп ен салған. Астыңғы ерні тыртық. Ей, Мадияр, сен танисың ғой менің қойымды, айтшы. Ей, сабыр сақташы. Құлагердің басын құшақтап жылаған ақан зері қызы. Иә, сені танып тұрмын, төбелі ғой көрінгі. Мадияр, сен мынаған өзіңнің қойыңның басы екеніне сенімсің ба? Осында, осында. Сенімдімін, иә. Точно сенімсің ба? Сенімдімін. Дәлелдей аламын. Бұл менің қорамда тұрған айлап, бағып, бордақылап жүрген жалғыз қойым. Бұл қой сізге берместен бұрын бұл қоймен әбден селфиге түсіп, өзін жеке суретке түсіріп алғам. Сенбесеңіз телефонда суреттер бар, әкеп дәлелдеп беремін суреттерді. Мені таныған соң айтшы. Сабыр, сабыр. Кезекпен, кезекпен. Рет-ретімен сөйлеңдерші. Не болды? Нақты дәлелдей алдым болсаң, онда жақсы болды. Жақсы болды? Неге? Неге? Мен мына қойды, мына қойдың басын бүгін базардан барып, ауданнан алып келдім. Демек, ұрылар қойдырлағанда етін базарға барып сатқан. Міне, жоқ, көлемейміз. Ал мен енді бұны кімнен алғанын білемін. Білесің ба? Жақсы білемін. Өте жақсы. Бол, көлемейміз. Демек, осы бас арқылы біз ұрылар табамыз. Табамыз, бол, көлемейміз. Міне, Алла, я. Қарсы жол табылды ғой сонда. Бірақ сіздер айып етпеңіздер. Мына тірлік бір жақты болып, бір шешімге келгенше мен мына қойдың басын бермеймін. Бермеймін, жемеймін. Суретке жоқ берсең, шайбай болсын. Бермеймін. Оны ертең базарға барып, олармен айналысамыз. Оны өзірге тамақтамай. Тамақтамай. Әсем, қазір мені ұятқа қалдырып қойма, тошинасында сенің қойың басыма? Ой, жәке, өз қойымның басын өзім танымайын болсаңда, міне бір құлағы жоқ. Тұмсығында міне тыртығы бар деп айтып тұрмын ғой, жәке. Ұят болғанбасы, қазір мен ана жігіт тауып алайыншы қазір. Білмеймін, міне мына жігіт. Нома. Осы жігіттен алам. Е, осы жігіттен алам. Өзің барып сөйлесші. Саулығыңызды тілейміз. Сіз бізбен бірге жүріңіз. Не үшін? Бөлімшеге барамыз. Ой, не үшін деген емес, жүр деген екен жүрсей? Иә. Полиция айтып тұр ғой саған. Сізге бірнеше сұрағымыз бар, жүріңіз. Тез тез келіңіз. Сүрт қолыңды. Бол, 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 бол. Саған жақсы ұсыныс айтып тұрмын. Маған істі ашуға көмектесесің. Өзің аман қаласың. Қалай? Жақсы келсем. Бізге сендердің қылмыстық топты қылмыс үстінде ұстауымыз керек. Сондықтан болашақта қандай пландарың бар? Соның бәрін маған техничный мына қағазға жазып бер. Сендер қанша адамсыңдар? Мен және тағы бір адам. Ку-ку-ку-ку-ку! Коля! Иә? Қазір егерде бұзау дұрлайтын болсаң, ба дейм, сиыр дұрлайтын болсаң, са дейм. Түсіндің ба? Түсінді. Ендеше бастаймыз. Сен ба, мен са, кет! Коля, тез. Тұтқындар, қолдарыңды көріңдер. Көке, мен сиырлап атқан жоқпын. Тұтқындар, сендер тұтқындалыңдар. Суарайын деп атырмын, көке, мен сиыр суарайын деп атырмын, көке. Көтер қолыңды. Ақыры ұсталып кірді десеңші солар, ә? Былтыр осы маңайдан бар ғой, қанша мал жоғалды ғой. Жеуге қимай отқан жұрттардың малдары жоғалды ғой. Мен ойлайтын тұғым, соны ұрлаған адамдар мә көтеріліп кеткен шығар. Көтеріліп кетті. Миллионер болып кеткен шығар деп. Миллионер болып кетті ғой. Ей, жоқ, жоқ. Қайдағы миллионер? Қазақта соқ семірмейді, ұрып аймайды деген сөз бар. Бар ма, иә? Иә. Осы орайда сендерге бір болған оқиғаны айтып берейін.
баяғыда сүт сатып, әпе-жөптеуір күнін көріп жүрген бір кісі сол Алланың берген ризық несібесін місе тұтпай, сүтіне су қосып сату айласын ойлап тауыпты. Қосады ғой қазір. Содан сүтіне су қосылып, теңгесіне теңге қосылып, алшаң басып, жырғап жүрген күндердің күнінде бір нөсер жауын жауып, сел ағып, сиырын ағызып әкетеді. Сүйтсе, жаңағы үйдегі бір кішкентай қыз жүгіріп келіп айтады дей. Әке, апа, сиырымызды сүтке қосып сатқан су ағызып әкетті деп айтатын көрінеді. Мінекей еңбекпенен тапқан нан терісіңді дәмі кермек болады деген осы адалымен тапқан ризық несібеге не жетсін. Рас айтасыз, дәмді болады. Ұрының бәрі ұсталып, жазаланып кетуі мүмкін емес дейсіз ғой. Жазаларын Құдай берер ақсақал. Құдай қаласа береді, береді. Біздің қойдың арқасында да бір ұрыны ұстадық. Оған да шүкір. Осы сенің қойыңа, осы біздің ынтымақ ауылының батыры деген атағын берсек қайтеді я? Қойға беріп нең бар, оны қойдың егесіне берсең де үшін. Сен не қасың? Қой қойтта болды. Қойдың егесі мен емесім мен. Қой қойдың қадырат болды. Мені көремейді, өмірім ақыма. Қойдың артынан айтыр, сен де абырой жинап. Қой темірсіген қасқыр болды қозым, қой дерсін жаңа. Сабыр сақтандар сүті. Екеуіңіз қайда кетті дедіңіз? Бір жерге кетті. Бір жерге? Қай жерге? Демалысқа. Демалысқа? Қанша уақытқа кетті? Білмедім, белгісіз кемі 2-3 жыл шығар. 2-3 жыл? Охо, не деген ұзақ демалыс. Ол сияқты жұмыс істейтін болса, кез келген адам сондай ұзақ демалысқа кетеді. Ал менің сізге өте қуанышты жаңалығым бар. Қандай? Өткен жолы балаңызға жасалған ота өте сәтті шықты. Құдай қаласа, сауығып кетесіздер. Рас айтасыз ба? Ала қойыңыз. Рахмет сізге. Тез сауығып кетесіз. Жаңыз. Ибрагим аға, өткенде қолыңыздағы басты жұлып алып бір әдепсіздік істедім. Сол себепті біздің үйге бар, бәріміз бір бас жейді. Ол неған бас? Бас болғанда кешегі ұрланған қойлардың басы емес па? Ей, жоғай, вокзалдан алдым 500 теңгеден. 5 бас алдым, бір-бір бастай мұжиықта. Мені ғана қаржы пирамидасынан шыққанымды, жуғаным болсын. Жүріңіздер. Смадыр, ол бастар танимын мен, жүр, танымайсын. Көрі, Савичан, мынау алмаларды алана Мадиярдың үйіндегі балаларға алып барайық. Опа, үйді қойған танымайсын. Отыра беріңіз. Бисмилля. Қайран досым, қонақ жай қазақ деген елдің де бір қара шаңырағын көрдің бе? Сен үлкен үйге келдің бе? Қайран досым, ең жақын ағайынның арасы, ішкі жан сарайының ауасы. Үлкен үйімнен табасын. Үлкен үйде жастықтың сағындырған шағы бар, қаттықтың мағыналында.